Армысыздар, құрметті көрермендер, сұхбат бағдарламасының бүгінгі қазақстандық ғарыштық жобалар жайында бүгін әңгіме өрбітетін боламыз. Өткен жылы Қазсат 3 жерсерігі ұшырылып, іске қосылғаны белгілі. Отандық ғарыш аппаратының жалпы қызметі, ел экономикасы мен ғылымға тигізер пайдасы жөнінде кеңірек мағлұмат алу үшін студиямызға Республикалық ғарыштық байланыс орталығының техникалық директоры Дархан Марал Мырзан шақырып отырмыз. Дархан Маралұлы, қош келдіңіз студиямызға. Алғашқы сауал, Республикалық ғарыштық байланыс орталығы жүзеге асырылған жобаларға кеңінен тоқталып өтсеңіз. Біздің ғарыш орталығымыздың құралғанына 10 жылдан асты. 2004 жылы құралып, бірінші жетістігі ол Ақкөл деген қалада, осы Астананың түбінде 100 шақырым жерде ғарыш аппараттарын ұшыруын жерден басқару жер кешені құралды. Екіншіден сол жер кешенімен біз ғарышқа ұшырылған Кассат бірінші ғарыш аппаратын басында өз ресейліктен үйреніп, одан кейін өзіміз ұшуын басқарып отырдық. Тағы бір жеткеніміз ол 2011 жылы Кассат 2 деген ғарыш аппараты ұшырылды. Енді екі ғарыш аппаратты басқарып отыру үшін бір жер кешенінің мүмкіндігі аздау болды. Және де оны біздің Сарыарқаның желдері бар, қатты аяз болған кезде, жел көтерілген кезде бақылауға қолданып отырған антенналарды істен шығару керек, былай бұрқ бойы керек, жел шыруға кетпесін деп. Сондықтан екінші жер кешені керек болды. Кассат бір ұшып жүрген кезінде біз сондай мүмкіндік қолымыз жету үшін Ресейдің жер кешендерін жалдап отыратынбыз ақшаға. Сыртқа басқа мемлекетке біздің еліміздің қаржысы кетірмейміз деп, және де өзіміз керек нәрсе, Кассат 1, Кассат 2 деп тоқтамаймыз деген ойымыз бар. Сондықтан Алматының түбінен Көктерек деген жерде тағы бір жер кешені іске қосылды. Ол 2014 жылы шілде айында қосылды. Со екі жер кешеніміз бар, және де екі істеп тұрған ғарыш аппаратымыз бар. Кассат 2 ол айтып кеткенде 11 жылы жер ұшырылды, 3 жылдан асты іске қосылып тұрғанына. Және де былтыр 1990 айында Кассат 3-ті өз қолымызға қабылдап алдық. Енді ғылыми техникалық жағынан қуатты, әлеуетті мемлекеттер ғана ғарышты игеруге қол созатыны белгілі. Енді осы Қазсат 2 мен Қазсат 3-ті ұшыруға Қазақстан қанша қаржы жұмсады? Кассат 2 ұшырылу үшін бүкіл проектке жұмсалған ақшаның көлемі 115 миллион доллардың маңайында. Ол жұмсалған ақшаға бұрыннан салынған жер кешені, Ақкөлдегі жер кешеніне модернизация өткізілді. Адамдар оқытылды, жаңағы Кассат 2-ге басқару жасайтын сосын аппараттың өзі бар, ұшыруы бар және сақтандыруы бар. Ғарыш аппараты ұшыратын. Кассат 3-ке жұмсалған қаржы ол 180 миллион доллардың жобасындай, теңгемен айтқанда 27 миллиард теңге кетті. Және де сол ақшаға Алматыдағы жер кешенімізге модернизация өткізілді, Ақкөлдегі жер кешенінде модернизация өткізілді. Адамдарымызды оқытып алдық, және де ұшыру және сақтандыруға жұмсалған ақша соның ішінде кіреді. Енді осы Кассат 2 мен Кассат 3 бір-бірінің көшірмесі ме, әлде екеуінің техникалық айырмашылығы сипаттамасы бөлек пе? Кассат 2 мен Кассат 3-ті екеуі де Ресейде жасалғанымен жасалған фирмалары бөлек. Сондықтан қолданған техникалық шешімдері де олардың бөлек. Біріншіден Кассат 2 ол 16 транспондермен қамтамасыз етілген. 85 градуста тұрады шығыс жақта, шығыстың 85 градусында тұрады. Ал Кассат 3 ол екі сәулесі бар, бір сәулесінде 12 транспондер бар, екіншісінде 16 транспондер бар. Сондықтан бұлай салыстырып қарасақ, жалпы 864 мегагерц Кассат 2-де, ал Кассат 3-де 1200-ден астам мегагерц транспондердің өткізетін мүмкіндігі бар. Енді осы отандық екі жерсерік қанша пайызға жүктеліп үлгерді қазіргі таңда? Кассат 2-3 жыл болды жұмыс істеп тұрғанына, сондықтан енді әрине жұмыс осымен тоқталды деп айта алмаймыз.
күн сайын операторлар қосылат, заявкалар бар. Бүгінгі күнге жүктеліп тұрғаны 70%-ға тақау, 69 бүтін енді бір аржағында несі бар, сандар бар. Ал Қазсат үшінші, айтып кеттім, желтоқсан айында қабылдадық, сол бір айдың ішінде қазір 12,5%-ға пайдаланып жатыр. Енді әуе кеңістігіндегі меншікті жер серіктерімізге отандық телехабар таратушы операторлар көп әлі қосыла қойған жоқ. Осыған кедергі бар ма, әлде қандай мүмкіндіктер? Ғарыш аппаратты ұшырғаннан кейін бірталай сынақ өткізіледі. Летное испытание дейді, летно-конструкторское испытание дейді. Соны барлықтерін екі ғарыш аппаратымызда өтті, іске қосылып тұр. Операторларға қолдануға дайын. Мысалы, қазіргі коммерциялық қоғамдар Қазсатүшке өз бизнестерін көшіріп жатыр. Егерде Қазақстанның қалған операторлары ғарыш байланысты қолданатын көшемдесе, аппараттарымыз дайын, ешқандай оған кедергі жоқ. Қандай операторлар қосылып үлгерді? Қазсат 2-де енді 16 транспондер 70%-ға толтырып отырған Қазсатнет операторы бар, Астел бар, Қазтелерадио бар, Қазақтелеком бар, Тудей телеком деген, тағы да бірталай ірі компаниялар бар. Ал Қазсат 3-ке үлгергені әзірше Тудей телеком мен Астел компаниясы. Енді осыған дейін айтылды бірнеше рет, біздің отандық жер серіктері ұшырылуымен байланыс қызметі арзандайды деп. Соған мүмкіндік бар ма жалпы? Әрине, мүмкіндік бар. Біздің ғарыш аппараттар ұсынатын тарифтер, шетелдік ғарыш аппараттарының тарифтеріне салыстырғанда 15%-дан 30%-ға дейін төмен. Сондықтан енді бизнес ақша санап отырған коммерциялық қоғамдар біздің аппараттарға шетелдік аппараттардың көшіп жатыр. Енді ғарыш саласы қаржы мен ғылымды көп қажет ететін сала екені белгілі. Сондықтан осы ғарышты игеру саласынан Қазақстанға қандай пайда бар? Қаржы жағынан пайдасы әжептәуір деп айтуға болады. Жұмсалған ақшасы, мысалы, қазір осы 14-ші жылы Қазақстан бір жылдың ішінде үш ғарыш аппаратын ұшырып, дамыған 30 елдің арасында қатарына кірді. Ол әрине бізде мемлекетіміздің престижі. Мысалы, талай әңгімелер жатыр, қалай престижімізді көтеріп, шетелден инвестиция тартамыз дейді. Ол әрине бұл жақсы көрсеткіш. Екіншіден жұмыс арқылы істеп жатып, Қазсат 2 мысалы 14-ші жылдың ішінде 2 миллиард 200 миллион теңге ақшаға қызмет көрсетті. Ол ақша сыртқа кеткен жоқ, өзіміздің мемлекетімізде қалды деп айтуға болады. Ол да пайда. Және де осы үш ғарыш аппаратын ұшырғанда Қазақстанның мамандарын сол арнайы өз ғарыш аппаратын шығаратын компанияларға апарып үйретіп келдік. Ол да білім жағынан өте тиімді деп айтуға болады. Кадрлық әлеуетке артыруға көп назар аударасыздар ғой? Әрине, Қазақстанда енді бұрыннан былай ғарыш саласында дайындайтын институттарды болған жоқ. Қазірден ашылып жатыр. Кейде институттардан Алматының энергетический институты бар. Мысалы, біздің Гумилев атындағы университетте космос және космос технология, ғарыш технология деген факультеттерін балалар келіп практика өтеді. Ал өзіміздің мекемеде істейтін адамдар жөнінде айтсақ, жалпы мысалы Ақкөл қаласында жұмыс істейтін 80 адам, оның 50 адамы былай техникалық жұмыстар, қалғандар енді көмекші, техничка, электрик, андамен деген адамдар. Алматыдағы 30 адамның 16 техникалық мамандар. Осы бүкіл техникалық мамандар әр проект сайын сол шығару компанияларға барып оқып келді. Енді Қазсат үш жер серігінің қызметін тек қана Қазақстан емес, көршілес мемлекеттерде пайдалана ма коммерциялық түрде? Әлі пайдаланады деп айтуға айталмаймыз да, ал мүмкіндік ондай бар. Қазсат 2-нің де ондай мүмкіндігі бар. Қазсат 2-ні ұшырған кезінде, мысалы, любитель дейді, әуесқой дейді ма?
радио әуесқойлар, олар, мысалы, Украина дағылар, Польша дағылар, Кассат 2-нің сигналын қабылдап, форумдарға жазған осындай. Мүмкіндік бар деп. Енді бұлай қарасақ, Қазақстанға жерде, Польшаға жерде, соған дейін, мысалы, біздің сигнал тарап жатыр. Кассат 3-ті, Кассат 3-тің шу сынақтарын өткіз жатқан кезде, Мәскеу мен Норильск қаласын арасындағы байланысты тексеріп көрдік. Ол да өте жақсы байланыс берді. Сол енді қамтып отырған аймағымыз жеткілікті. Қырғызстан бар, Өзбекстан бар, Тәжікстан бар, маңайымыздағы жер бар, сол Ресейдің бірталай жері бар, қамтып отырған. Сондықтан сол қамту аймағынан кез келген оператор қосылам десе, біз оған арқышынды дайымыз. Жалпы осы ТМД аумағында неше мемлекетте осындай мүмкіндіктер бар жер серіктік? Жер серіктік Ресей бұрыннан бері ғарыш саласында белгілі мемлекет, ал қалған мемлекет болса, Қазақстан ол бірінші ғарыш аппаратын ұшырған Кассат бір болды. Екіншіден Әзербайжан бар. Әзерсат деген ғарыш аппаратын ұшырған және де Беларусия ма, Украина тағы да бір мемлекет бар, бір ғарыш аппарат. Енді Қазақстан, айтып кеттім, төрт ғарыш аппараты бар, қазір жұмыс істеп тұрған. Сондықтан енді ТМД Ресейден кейінгі мемлекет деп айтуға болады. Енді алдағы уақытта осы жер серіктер топтамасы жалғасын таба ма? Қандай жобалар бар жалпы? Әрине, техникалық шешімдер бір орында тұрмайды. Қазіргі мысалы Кассат 2, Кассат 3-те қолданып жатқан жиілік диапазондары КАЮ диапазон деп аталады. Одан да жоғары КА диапазон дегені бар. Басқа мемлекеттерде мысалы дамыған ақшта, Индияда, Еуропада ғарыш аппарат арқылы интернет қолданып жатыр. Сондай жүйелер құралған. Енді бізде осы КАЮ диапазонда қаламыз деп ойламаймын. Бізде ондай жетістік жетер. Мысалы, Кассат 4 болама ол, не болмаса келесі аппараттар. Енді осы екі аппаратпен тоқтап қалады деп ойламаймын. Және де әр ғарыш аппараттың өзін мерзімі бар жұмыс істейтін. Мысалы, Кассат 2 12 жарым жыл, Кассат 3 15 жыл жұмыс істеу керек. Сол жұмыс уақыты біткеннен кейін оның орнына айырбастап отыратын ғарыш аппараты керек болады. Осы орбиталық кеңістікте біздің жер серіктер тұр. Және соған байланысты әртүрлі ғарыштық қоқыстар бар, мысалы зымырандардан қалған. Сол біздің жер серіктерге соғысып әлде қалай бір ақаулар туындамай ма? Әрине, ғарышта адам шығарған мусор көп, қоқыстар көп. Сондықтан кейде бірін-бірімен соғып қалуы да мүмкін. Америкада және де Ресейде сол қоқысты бақылап отыратын организациялар бар. Олар енді басты себеп бірін-бірімен екі ғарыш аппараты соғылып баса, ол екі қоқыстың орнына мыңдаған қоқыс шығады. Сондықтан кейін егер де мүмкіндік болса, оны хабар жеткізіп соғыстырмау керекті. Мысалы, біз басқарып отырған екі ғарыш аппараттың техникалық циклы бар. Бір апта бойынша екі күн орбита параметрлары өлшеніп тұрады, ал қалған бес күнінде ғарыш аппарат қозғалтқыштарын қосып, жаңағы өзінің белгілеген тұрақты орны 85 градус па, 58 градус па, сол жерде ұстап. Рахмет, ғарыш саласы өркендей берсін. Құрметті көрермендер, еске сала кетсек, бүгін бізде қонақта республикалық ғарыштық байланыс орталығының техникалық директоры Дархан Марал мырза болды.